Қайырлы кеш, құрметті жерлестер, қадірменді Жарсу ауылы тұрғындары. Мемлекет басшысы президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев әрдайым салауатты өмір салты аясында халықтың, көпшіліктің денсаулығына ерекше мән беріп, тиісті тапсырмаларды бізге беріп отырды. Облыс халқының 45% осы спорт ғимараттарында, нысандарында өздерінің денсаулықтарын нығайтып, спортпен шұғылданады. Әсіресе жастарға біз барынша мүмкіндіктерді беру аясында жұмыстарды жүргізіп жатырмыз. Сондықтан да бүгінгі ашылып отырған спорт ғимаратымыз барлығымызға құтты болсын. Осыдан чемпиондар, ой өрісі жоғары, жан-жақты, білімді, білікті, еңбекқор балдарымыз өсіп шыға берсін. Қошеметтеріңіз. Осындай спорт ғимараттары әрбір ауылда, әрбір мектептің жанында болады. Спорт залдары жоқ мектептерге біз арнайы осындай ғимараттарды салып жатырмыз. Өйткені осы жастарға, балдарға, сендерге бірінші кезекте үлкен үміт артамыз. Қазақстанның болашағы, денсаулығы мықты, жан-жақты, білімді, білікті, еңбекқор, өздеріңдей жастар. Сондықтан сіздер президентіміздің үмітін ақтаңыздар, жақсы оқып, керемет азамат болып өсіңіздер. Жақсы ма?